Қарағанды облысының Ұлытау ауданында тарихи өлкетану мұражайының құрылысы басталды. Мұндағы табиғи қорық мұражайы тек тарихи мәдени ескерткіштерді қорғаумен айналысып келген. Өлке тарихы осы топырақтан шыққан қайраткерлер туралы мәлімет жинайтын музей ауданда болған емес. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласында туған жердің тарихын жинақтау, оны жас ұрпақтың санасына сіңіру жұмыстарын жетілдіру қажеттігі айтылған. Ұлытау өңірі тарихқа бай, қазақ елінің түп тамыры осынау 300-дің басы біріккен ұлт ұясынан бастау алады. Мұражай ғимараттың жалпы аумағы 832 шаршы метр. Құрылысқа қазынадан 23 миллион теңге бөлінген. Мына жақ шеті ең алыс нүктесі, мысалы Қарағым ауылы болатын болса, мына шеті Терсақан болса, осы аймақты түгел қамтып атқан осы Ұлытау ауданының тарихы, аудан ретіндегі және оның халқының тұлғаларының тарихы осы мұражайда енді таңбаланып тұрады деп осы мақсатта салынып жатқан нәрсе ғой.